Хейо, бәріңізге сәлем, достар, сіздермен мен Сұлтан Кез. Бүгін біз әлі де Нексансты ұтамыз. Білмеймін, әйтеуір көбісі бұны не алып жатыр. Мен тренироваться еттім. Әйтеуір бұларды ұтуды жолдарын таптым. Бірақ вообще ұтамаймын. Енді не десе болады. Көбінесе үндемей ұтамын, мен сөйлеп ұтамаймын. Үндемей ойнасам жаман болады, бірақ қалай сөйлеп үндемей тұр. Содан мен сөйлеп отыру керек па, білмеймін. Былай көк косточкамен жүреміз. Бірақ былай ше алдайды. Енді көбінесе мен удар не қыламын. Мен уже кішкене ютубтан көрдім бұны қалай айту керек. Бұны көп көрдім және де ішім пысқанша. Сөйтсе бұда біз ше жанды неден алады екенбіз ғой, удармен да, удармен жан алады екенбіз ғой. Қазір дым түсінбей жатсыздар. Ал енді қазір көрсетемін. Қазір мынау бітіп алсын. Не, мынау вун деп үстіне түсе берсін. Ал мен қазір мынау кетеді. Қазір мына жерде стейк жеймін. Стейк алып, міне бірдеңе жазылып тұр. Бут бірдеңе дейді. Мынау туралы айтқан шығар. Бұл туралы айтпай шығар. Мынау, как обычно, мутант біздің мутантымыз. Көрдіңіздер ме? Мен уже тоқсан тоғыз мен сөйлеп қана ұта аламын. Сөйлеп тез-тез ұта аламын. Ал енді мысалға сіздер мынаны қолдансаңыздар, мына акт таймс только файтты қолданыңыздар. Ал көрдіңіздер ме, басқасын қолданған кезде олай шықпайды. Білмеймін, 10 минуттай ма болған шығар видео. Мә, отыз тоғыздықпен шанс жоқ уже. Болды, шанс бітті. Достар, естеріңізде ма, бізде осы жерге жету арман еді. Қазір бізге арман емес бұл. Вообще легкий жер болып кетті. Қараңыз, ой, бір сынып қалды жүрегім, сол 2 минуттай болыпты. Так, енді біз не істесек болады? Тағы да бір идеялар бар. Осыны тағы да мен отыз тоғызын ойнап отырмын, отыз тоғызыншы версия. Бұда тағы да бір жүректер бола ма? Қастарында шығады дей ма? Сондай бірдеңе шығады екен. Сондай режимде бар екен бұда. Сосын ойнауға жүрмін, осыны ұтқаным келеді. Және мен ойнамас бұрын, осы видео түсірместен бұрын, 5 минут бұрын не қылған мен, аты қандай еді? Тренироваться еткен кезде ұтайын деп қалғам элиминантты. И ақырында ұта алмай қалдым. Міне, мен қазір технологичный станцияға келдім. Атын білмеймін. Білсеңіздер айта беріңіздер. О, қатты. Менде кейін TikTok бар ашайын деп едім. Как обычно. Достар, осыны ұтсақ, біз новенький играға көшеміз. Немесе осыны ойнай береміз. Біздің канал көпше сансып ойналады. Осыдан кейін ба? Достар, осыда видеодан кейін бә, ұтылып қалдым тағы. Осыдан кейін ертең бе видео түсіремін тағы да. Дайындалып жүріңіздер. Сосын мысалға сіздерге не берем, тағы да бір ойындардан түсірем. Кез келген бір ойыннан да. Менің кәше ішім, мына сіздермен видео түсіріп отырмын. Ішімде пісті. Мен сосын видео түсіруге шештім. Ата берсін мыналар өздерінен өздері. Мынау, міне көрдіңіздер ме, мынаның көзін міне алдап тұр. Мысалға көк болса, розовый, Сарғыш түсін білесіз ғой? Оранжевый ма? Қызыл сары қазақшада. Соның істеуің керек та сіздердің. Ал мынада кәдімгідей. Қалай болса сол. Көздерін ақ байқалып тұр ғой. Мүмкін Роблокс түсіремін Санс туралы. Менде бірақ бар Санстың әртүрлісі. Бірақ мен бір айдан соң басарым сөйтіп. Не үшін десеңіздер, өйткені маған кім керек? Атағанда ерекше. Санстың несін алу керек маған? Бір реакция жинайтын түр керек. Сондықтан мен кейін түспеймін ол. Так, мына жерде міне қазір Санис болады. Білмеймін қазақшада қалай айтатынын. Санс немесе Санс солай бірдеңе әйтеуір айқайлаған түрі. Сосын мутант Санс, мынаны кім біледі немесе ойнап көрген айтпасын. Осыны көбісі ойнап көрген қазір. Болып бітті. Біз 99 қылмен жеттік. Міне қараңыздар, бағана басқа нәрселерді қолданған кезде сердечко шықпа. Ал енді файтты қолдансақ, уже бізде сердечко шығады. 69 жан өте қиын онымен ту. Хард десек те болады. 59 жан вообще. Смело емес. Мә. Міне қараңыздар қазір мені қалай ұтылатынымды. Мысалы, ұтылуым да мүмкін, ұтылуым да мүмкін. Санс бәрін де істейміз. Санс ойында. Ұтамыз, ұтамыз ол. Ұтыламыз, ұтамыз. Белгісіз әлі. Ә міне, наконец-то келдік. Тоқта. Осы жерден элиминат Сансты кім? Кешіріңіздер, ГГ режимді қосуды ұмытып кетіппін. Ах, енді не істеймін? Отырам. Мына элиминат Санс. Білмеймін қазақшада не дейтінін. А то қазақша айтатын едім. Орысшасын ғана білемін. Ағылшыншасын вообще білмеймін. А міне достар ұтылып қалдық. Ал енді басынан ойнаймыз. ГГ режим. Негізі мен қосуды ұмытып кеттім. Ал енді бүйтеміз. Былай қатып тұрамыз. Ана көзінен ақ көріп тұрсыздар. Не болып жатқан көзін алдап тұр. Алдағыш па сонда бірдеңе. Музыкасы менен қатты болуы мүмкін сөзімнен. Ай кетпеңіздер, ондай болса мен музыкасы жай қосылады менде. Мүмкін екінші канал ашайын деп едім. Бірақ болмай қала ма деп ойлап тұрмын. Міне бірдеңелер айтты. Деп сондай бірдеңе. Прикол. Осы Санстың атын жазып кетсеңіздерші, мен білмейді екенмін осы Санстың атын. Қасымдағы Ник Санс білем. Бірақ мынаның білмейді екен атын. Көбісі білетін шығар, мен білмеймін бірақ. Мен осы жерін қалып болып қалман. Орта қарамай ақ қойыңыздар. Шетке қарап отыра беріңіздер. Не? Қазір көтереді сіздерге. Бамбучкалар ұстады. Мынаны кетіреміз. Мен енді ұрам, как обычно. Өзімнің тактикам бойынша. Қазір бізге Санис келеді. Иә. Кошкалармен айқайлатады. Адамның нервісін тоздырып. Мүмкін Роблокстан да ертең түсіруім мүмкін. Да, ертең Роблокстан түсіремін. Болып бітті. Қараңыздар. Қазір экшн болады. Осыны музыкамен қарау керек еді. Музыка қоя алмаймын өйткені. Мә! Достар, айта беріңіздер, шанс жоқ менде. Бағана элиминат шанс ұтуға шанс болатын еді, бірақ мен қателестім. Маған ұтуға шанс жоқ екен. Сөйтсе. Шетке, үстіге, үстіге, үстіге. Ай, кешіріңіздер. Мен бұны кейінге дейін қалдырғым келмейді, сондықтан тез тастайықшы. Сөйлемей ойнайын ба қазір? Да, сөйлемей ойнайын. Мына сердечкомды сол сияқты лүпіл басыңыздар. Лайк. Міне, қазір келдік. Ал енді өздеріңіз көре беріңіз. Не, достар, мен сөйлей берейін, өйткені шанс жоқ туға. Ұтам ба деп ойлап тұрмын. Ая, көрдіңіздер, бұл екі рет тиді. Ал енді соңғы рет ойнауымыз. Тағы да тренироваться ету керек маған негізі. Бұны мен ұтқым келіп жүр. Тәсілін хакерство әлі таппай жүрмін, а то ұтып тастайтын едік давно. Негізі өте қиын шанс деген ойын. Сіздер маған қарамай ақ қойыңыздар, өздеріңіз ойнап көріңіздер. Қарап өздеріңіз ойнап көріңіздер. Өте хардкорная игра. Мен оны үшінші бірінде қылыштап тастаған жерін ойнайын ба десе, мынаның өзін ұта алмай тұрмын ғой. Ода бір-ақ жер бар. Сол бір-ақ жермен жүру деген сондай. Короче, сондай челлендж ода. Мүмкін істеп қалармын. Өте қиын. Негізі жаман келе жатырмын. Мен шынымды айтып қояйын. Бұларды бәрі смело істейді өстіп ойнауды. Бірақ мен вообще өзім жоққа істеймін. Тек удар бере салайық. Бәрі де бізде көп хп. Тұстан болса кетіріп не істейміз тамақтарымызды. Өздері айқайлай берсін. Наконец-то бітті ма? 69 хп. Ну, конечно, файтанов санаймын. Міне, достар, ең болмаса осындай хпмен бір рет болса да ұтайын деп отырмық. А жоқ, құтылайын деп отыр, керісінше. 69. А, иә, сөйтіп құтылайын деп отырмық. Бастан айтып алсақ, онда құтыламыз деген сөз. Ей! Достар, моментный. Көрдіңіздер ма? Шанс. ГГ режим. Міне. Сәл болмағанда жеп қоя жаздадым бірдеңкені. Мен осыны азақ қылып ұтуыма. Так, кеттік. Мә. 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 Йо. Өздеріңіз ойын. Мынау сар жүректе сіздер ешқандай стенаға тимеулеріңіз керек. Стенаға. Ой, білет. Ой, достар, косяк маған. Иә, міне косяк. Болды енді, достар, осымен видео аяқталды. Қош, сау болыңыздар.